Сендер ме? Иә, біз. Ема, мынаның сумкасында пышақ па, ствол ма, бір нәрсе бар ғой, железобетон. Мынау менің бар сетімде примерно пышақ па, ствол ма бар шығар деп тұрған шығар, иә? Қайдан білсін жоқ екен. Ә, бәріміз мазя болып тарап кетсек екен. Бля, полиция келіп қалса екен. Или өзім звондап шақырып жіберейін ба? Мә, мен не істеп жүрмін мына жақта? Тып тыныш қалауымда отыра беретін адаммын ғой. Ё-моё, у меня еще куртка новая, вчера купил. Надо как-то отсюда сбежать. Ә, қазір задний өсіме тоқылады, иә? И давай. Когда никого рядом нет и не будет поддержки, нет времени думать и нет времени мешкать. Когда стоишь над обрывом у края, ты один, и твою судьбу решает чужая стая. Ассалаумағалейкум. Не керек? Ей, не болды, бауырым? Нормально ғой бәрі. Е, мен сенің бауырың емеспін. Екіншіден, бір баламен сөйлескен сияқты сөйлеспей ақ қойшы менімен, жарай ма? Зачем қазбалап? Өзің достойный жігіт екенсің, өзің көрсетіп тастадың. Давай одан да брат болайық, дос болайық. Екеуміз де бір районнанбыз, екеуміз де шаңырақскийміз. Аузымыз бір болсын. Мен сенің қонағың болып жіберейін, кеттік, жүр, брат. Нормально бәрі. Ұстап қал. 不管我到哪里，我都想着你。我超想要每天都可以跟你在一起。你那美丽的眼神，那无邪的天真，一定是我上辈子修来最好的验证。啊，不管我到哪里，我都想着你。我超想要每天都可以跟你在一起。你那美丽的眼神，那无邪的天真，一定是我上辈子修来最好的验证。啊，不管我到哪里，我都想着你。我超想要每天都可以跟你在一起。你那美丽的眼神，那无邪的天真，一定是我上辈子修来最好的验证。啊，不管我到哪里，我都想着你。我超想要每天都可以跟你在一起。你那美丽的眼神，那无邪的天真。 Братан, қалай демалдың? Нормально. Өзің ше? Тоже нормально. Мен сен туралы баяғыда көп еститін. Красавчик. Бұрын шулаттық қой. Қайрат. Е, че там, братишка? Таңғы 4-те не істеп жүрсің? Мә, Нұрғали мен секілді телефон тартып алып, братан. Настроение жоқ. Нұрғали? Да ну. Да, ну. Звондашы. Алло, Нұрғали? Е, че там, братишкаң телефон тартып алып? Или че, 90-шы жылдары өмір сүріп жатсыңдар ма? Е, короче, ертең баққа келші, ана секанды алып кел қасыңа. Жазылсың да. Чему вспоминать мне новое имя твое? Че там, кішкене тормоз етіпсің ба? Чуть-чуть бар енді кішкене. Қазір, короче, олардың көзінше мен сені ұрам, Иә. и олар бізден тормоз етеді, и қойып тастайды, короче. Е, жай жүр бірақ. Давай, кеттік. Е, Нұрғали, короче, телефон қойып бересіңдер, и потом үстіне 500 мың қоясыңдар, жарай ма? Жоқ. Ебать, братан, мынау қуып тұр ғой, қалай қоймаймыз е? Ей, сен араласпашы енді. Братан, қалай араласпайсың? Е, араласпа дейміз. Е, қойып тастайсыңдар мына. Қоймаймыз. Да, ну на, қоймайсыңдар ма? Ебать. Е, қоймайсыңдар ма, ей? Алма жейсің ба? Да, ну на, қоймайсыңдар ғой, ә? Е, е. Қоясыңдар ма, ей? Мә, братан, қатты кетіп қалған сияқтысың, братан. Ақшаны суббота қойып береміз. Давай, давай. Давай. Большие Дауысы да, города, пустые поезда. Досым, сен натуре адам екенсің ғой. Адамды көмгеннен кейін қайтып қазып шығарып алмайсың ба? 500 мың теңге деп өліп қала жаздадық қой. Е, Дәурен бауырым, ренжімейші, сенен де басқа шаруаларым бар ғой. Е, ұмытып кеттім, брат, нормально бәрі. Е, Дауыр, короче, бір жақсы бір тема бар. Нормально куша ұстауға болады бізге. Жаңа Чина бауырымыз айтты, короче, маған қатты ұнады, сендерге ұнайды деп ойлаймын. Чина, что там, айта берейін ба? Да, да, брат, жігіттерге ұнайтын шығар енді. Потихаря ғой, между нами только, брат. Короче, былай, біз екеуміз бастаймыз. Е, жігіттер, главное, сендер жаман ойлап қалмаңдаршы, пожалуйста. Арттарына екі адам тарттыңдар ма, ол кетсін, кетпесін, 200 доллар қалталарыңа түсіп отырады. Бұл ешқандай пирамида емес, сразу айтайын, жігіттер. Солай ма, Чина? Е, смело, смело, солай, брат. Братан, не айтып кеттің сен? Демалайықшы әңгіре. Просто подними вверх, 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 вверх. Подними ладонь вверх, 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 вверх. Просто подними вверх, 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 вверх. Үй ашылып қалыпты ғой, ол кім жинайды мынаны? Еба, Қайрыш, мына қызды қарасай. Дерзкий ма? Еба, мынау номерін қойып қойған ғой мына жерге, прикинь. Адик звондап отыр. Алло. Алло, Дауыр. Е, андай үй жинайтын агентство ма, сондай бар ма, таныстырып, телефон? Бар ғой, бар ғой, брат, берейін ба? Давай. Жазып ал, жазып ал. 8 707 418 44 26. Давай, звондасаш. Гули ғой аты, Гули. Алло. Девушка, сағат қанша болады сіздерде? Ты тупой? Ты за кого меня вообще принимаешь? О, мен сізге нормально айтып тұрмын ғой, девушка, бір сағатқа келіп кетесіз ба? Ты чё, вообще офигел? Мен сен братыма айтам, көтіңді айырады. Алло. Иә, иә, мен. Е, грубо титпей нормально сөйлесші, не болды? И чё, ағасы болсаң? Е, мырыңдама, е, сен. Е, е, бұқаланбашы. Е, собачий паркқа келші қазір. Қумай. Мыңқ мыңқ етіп басын салбырап қалмасын, давай кел, күтемін мен сені. Еба. Ты чё, братишка, на себя много берешь? Братан, мен сізді білмей қалдым, братан. Мен сіз деп ойлаған жоқпын, братан. Рас, братан. Братан. Да, ну, айтып қойма. Ёбана. Че, уже братанов не признаешь, да? Маленький Адик думал, я ничем не хуже этих пальцев ног наебали. Пока дом ходуном ходил из-за того, что папа все время скандалил. Не, че там, кеше Қайратпен төбелесіп қалғансың ба, не? Қой, төбелескенге жатпайды ғой, брат. Төбелескен жай ғой. Қазір басқа әңгіме айтшы. Адик, сен де дұрыс емес қой мынау. Қалай дұрыс емес? Не, бергейші. Жан, мен кеше Есентайда бар ғой, күшті бір сумочка көрдім, Луи Виттондікін, алып бересің ба? Е, қумашы, қаяқтағы Луи Виттон, көріп отырсың ғой, квартираны төлей алмай отырмын. Қума, қаяқтағы Луи Виттон. Пожалуйста, алайықшы. Помнишь, я же тебе вчера говорила, что видела одну сумочку? Вот, короче, Дәуренмен кетіп бара жатқан кезде көріп қалдым да, сосын сразу айттым. Осы сумочканы маған алып бересің деп мінезімді көрсетіп едім, сразу алып бер. Сондықтан сен де басыңа шығартып алмай жігітіңді, сөйтіп орнында тұрып айтып таста. Ақша барда ход жоқ, ход барда ақша жоқ. Оның өзінен. Көршінің қызы керемет еді, әкесі доның жақсы адам. Мың бір күн бекенсің, ай мен күн бекенсің, жұлдыздайсың лағыл моншақтарыңнан. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, ханшайымсың аңсап жүрек сағынған. Жанары оттай жанып, жүрегімді шоқтай қарып, сұлуларды көргенімде жаным тағат таппай қалып, нананы. Ұмытшы мені тез, кешірші мені еш, маған да саған жақсы. Ұмытшы мені. И не предаст. Енді не істейміз? Енді не істейміз? Енді не істейміз? Енді не істейміз? Еба, көдені мощный екен ағызын. Қалған әңгімелер маған ұнамайды, ұнамайды, ұнамайды. Қалған әңгімелер ұнамайды, ұнамайды, ұнамайды. Мен бәрін өртедім. Е, достар, біз Америка. Америка, Америка. Hello. Bro, bro, I love you, Kazakhstan. I love you, Kazakhstan. I love you, Kazakhstan. Taraz number one. Taraz number one. Yeah! Айгерім, I love you. Айгерім, I love you. Ардак Эскобар. Ардак Эскобар. Ардак Escobar. Yeah, Ардак, Ардак. What up, what up, what up, people? How you doing? Yeah, I'm here live in Kazakhstan, Almaty. Now we're gonna talk to people to know what's up, what's happening in the beautiful city. Hi guys, what's up, man? Кет я, түсірме, ей, кет я, мына жұлдыма, е, Just hello, hello. Айыр жерге. What's up? I don't know what's wrong with them, man. Алтын күн сәулесі көрінді шығыстан. Оянды қалың ел қалмау үшін.